Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Алматыдан арнайы ат тербетіп келіп отырған әйгілі күйші, әнші, композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Шәміл Әбілтайып. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, шәке, арнамызға қош келдіңіз. Айтсын, бірге болсын. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй жақсы. Сіз қазақ өнеріне үлкен еңбек сіңірген адамсыз. Сондықтан бүгінгі мынау биылғы Абайдың 175 жылдық тойланатын мерекелі жылда біз өнер туралы сізбен сұхбаттасқанымызға аса мән беріп отырған жағдайымыз бар. Қазақта өнер қонды деген сөз бар. Өнер қонады екен. Сондықтан осы өнер сізге қалай қонды? Ата текте біреу бар ма? Нағаш жұрттан қонды ма? Жалпы өзіңізді осы өнерге баулыған, алғаш жол көрсеткен, дізгін қаққан адам кім? Деген сұраққа қыса жауап берсеңіз. Бұл мына өскен орта. Сол мына тектілік деген сөз бір керемет сөз ғой өзі. Текті тұқым қуалайды дейді. Сондай қасиеті бар адамдар өзіне де елге де пайдасы тиеді. Енді мені өскен ортам одан кейін анау күйдің туу тігілген өңір Қазақстанның батысы Нарын. Атырау, анау құрманғазылардың ізі сайрап жатқан. Сол жерге осы қасиетті бір дарыған өзі. Сол енді әкем соғыстан жараланып келіп, өнерді жақсы көреді. Содан әкемнің көңілін сұрауға, жаңағы сол біздің өңірде Нарын құмында құрманғазыларды көргендердің бір сілемдері жүрді. Неге? Қадымғы бірге туымаса да туғаннан бетер жақын. Үш күйші. Көшәлі, Қамеш, Серкебай деген. Сол мұны бейсеке, мен әкем әді бейсен қалай қойынды. Сол көңілін сұрайықтып, денсаулық бесін деп келіп, енді олар кегенде той, соғыстан кейінгі қалыптасып кезеңі, бірақ енді біздің үйде сол молшылық болды. Мал сойылып, ана кісілердің келу құрметіне. Содан мен сол есім кетіп, солардың тізесіне отырып, Әй, бейсеке, мұна сенің мұнау кішкентай, мен кенжесі баласым ғой, 48 жылғымын, соғыстан кейінгі перзентпін. Осы баладан бірдің шығат деп, соның енді қараңыз аналардың мұна қазір тартып жүрміз ғой, мұна абылдың күйлері сияқты, баламайсаң, соларды мен бір тартқанда қағып алдым ғой. Әлгі мұна Европада үрдіс бар ғой, жаңа кішкентай балаларды бөндеркен деп көрсетіп. Бүгінде біздің өз менталитетіміз бар, ондай неге зәруде болмаған шығармыз, бірақ сол қанмен сіңген қасиет әкемнің мені дұрыс жолға салуы, ана үлкен ғұлам адамдардың батасы мені осындай дәрежеге жеткізді. Енді оны сүйегіңізге жаңағы өзіңіз айтып, күй сіңген адам екесіз, сөз сіңген адам екесіз. Енді ары қарай осы жолда ары қарай біліммен жалғастырған шығарсыз. Осын енді ол міндет түрде, ол анау бір-бір санаулы ғана пайыздар ғой енді. Ол дәрбе, ағашты да нетпесең, ол қурақ қолат мысалы. Енді ол ғожағына да өскен орта қалыптасқан, айнала жақсы жандар маған әсер болып, мен оқуының бәрін оқыдым ғой енді. Тіпті мен 13 жасымда Маңғыстауда, өзде бір облыс болды, Маңғыстау менен Гурик. Өзің ғой жақты білесің ғой жақсы. Сол мұнай ашылғаннан кейін екі облыс болды ғой. Сол мен ағам алғашқы мұнайды Бақытжан деген ағам сол алғашқы Маңғыстауда ашқандардың бірегі еді. Сол күй тартады. Оркестрге райкомның қатысушылары отырады. Сондай мән берген. Содан мені үлкен кісілердің арасында неге әлі фестивальге қатыстырып, мен әлі бас жүлде алдым. Содан мені неге Сейілхан Құсайынов деген ағай болды, оңда сыныптың кезінде музыкалық училище ашқан тұңғыш директоріміз. Жұбановтың енді оң қанаты болған кісі. Сол өзі қолымнан жетелеп, апарып, оқытып, училищені бітірдіп, консерваторияға жіберіп, содан енді мына өмірдің үлкен даңғылына шықтым ғой енді. Мен мына Ақсақ Құлан деген күйді тартам ғой. Кетбұқадан қалған. Бұл енді соның негізгі оригиналға жақыны менде қазір. Көп орта біледі оны, мен кездескенде Шәміл ол Ақсақ Құланды қозғау жайшы деген осы қозғау жүрім. Ақыр болды ол, сондыр арасында қозғау жүрекші. Соны мына бұрауын нетіп, содан бастап алайықшы әңгіме. Әңгіме айтыла береді ғой, мынау жетісудың төріне шығардың аға, бұл енді үлкен абырой мен үшін де, ел үшін де. Мынау сол Ақсақ Құланның бұрауы ғой. Шыңғыс ханды
Жоршы қайтыс болғанда ешбір тілдің күші жетпей бүк түсіп жатып қалған адамды Шыңғысхан сияқты адам сөйтіп кім ойлаған? Перзенттің аты перзент. Осы кетбұға барып күйменен басын көтерткен өмір сыйлаған. Өнердің құдіреті десеңіз. Осы күй барлық неміздің іргетасымыз. Кейінгі мына мықтылардың бәрі осы күйді тыңдап өскендер. Қанша ғасырларды аралатып бердіңіз ғой. Домбыраның сағасын ішін қалай сөйлейді десеңізші. Ұлы сауда тартылған ғой жартық. Рошының оң қанаты болған ғой. Әркім әртүрлі сөз осы тыңдап отырғанда балаң өлді хан ием. Балаң өлді хан ием деген сөздер естіліп тұрады. Сәкен Сейфуллин өзінің зерттеу томында жазды ғой. Балаң өлді осыдан сенбейсің бе осыған? Ақсақ құлан жошыған деп күйдің тілі бар әлеуметтеп Сәкен Сейфулланың сәкен түсіндіріп кетті ғой осыны. Және сосын мына күйді. Иә. Бүкіл
күй өнерінің барлық қалтарыстары, құбылыстары бәрі жатыр ғой, ә? Бәрі жатыр. Ой, шер ғой, шер. Қандай. Әрбір иірімдерін қалай сіз келтіріп тұрсыз? Сол енді сол жаңағы әлгі жөргектен бері қарай бір ортақ әсер адамды шыңдайды ғой. Мына табиғат, мына тауда сан ғасырлармен түзіледі ғой мысалы. Өнерде солай ғой, ақ өзің білесің енді. Жалпы енді өзіңіз мынау күйшілік құдіретіңізді бағалады ғой кезінде. Совет үкіметі бағалады. Совет үкімет кезген адам атақ бермейді. Сізге Чәмшіге берді, комсомол сыйды ғой. 80 жыл. Чәмші де жалғыз несін тағып, осы жарқыратып жүретін сізге берді. Енді Түркияда өткен үлкен жаңа жыршылардың сайысында өзіңізге жаңағы атақты Озан жыршы деген атақ берді өзіңізге. Жалпы өнер адамдарын түсіну өте қиын ғой. Жалпы сіз осы өнер жолын таңдағаныңызға өкінген жоқсыз ба? Ой, бұған өкіну бұл кие ғой. Мен өкіндім десем, онда мен бір кемтір адам болып қаламын. Жоқ, бұның енді сіз ғажабында, азабында көрдіңіз. Азап бірге көріп жатырмын. Өйткені өнерде бәсеке сұмдық қой, бәсеке. Соның өзі күндестік сұмдық. Соның өзі бәйгеге ат қосқандай, мені кейбір азаптардың өзіне шыдам, сабырлық танытсаң, мақсатыңа жетесің. Қайта кейбір азап көмектеседі соңынан. Хемингуэйдің айтатын сөз бар ғой, жетімдерден мықты жазушы шығады деген. Рас, сол дұрыс. Мынау күйініштен, адам бойына қыспақтан, қайғыдан, қасіреттен сұмдық күйлер шыққан ғой. Мына жаңа күйіңіз мысалы, қасіреттен туып тұр ғой. Бұл енді трагедиядан туып тұр ғой. Арыстың құлап түсуі, сұлап түсуі, бірақ ол енді өліп өлгенменен жошын өлді деп қайтуға тірі ғой мысалы, Шыңғыс ханнан. Соны күй ана кісіге естіртіп Шыңғыс ханға бүк түсіп қалғанда өмір сыйлаған. Әлгі мына анау бар қате ғой, әлгі қорғасын құйды, барлығы дақ бір тәңгіме. Иә, аңыз ғой. Оны әсірелеймін деп, оны әлсіретіп алуға болады. А негізгі шыны Шыңғыс ханның өзіне алыптың алыбына осы күй басын көтеруін себепші болған. Тәубеге келген. Тәубе мәңгілік іштеңе жоқ, ал не болғанда да жақсылық қылады адамзатты. Енді Ұлытауда тартылған күй ғой бұл енді. Ал енді жалпы қазіргі күй әлемі, қазіргі ән әлеміне көңіліңіз тола ма? Бүгінгі қандай жағдайда өзі мына күй әлемі, ән әлемі қандай жағдайда тұрмыз қазір біз? Өте қиын жағдайда тұрмыз. Соны сұрайын деп едім. Қиын жағдайда тұрмыз, бірақ әсіресе мына дәстүрлі өлең, дәстүрлі күйшілік өнер. Сол осы соңғы 30 жылдықта бұл қайта кеңес үкіметінің кезінде біздің ұлттық өнеріміз дәуірледі. Мына Қонаев деген кісінің тұсында. Оны жасырмай айтып жүреміз. Шындығын айтыңыз. Қонаевта жоқ қазір мысалы, бірақ соның несі дәстүрі қалды. Сол кезде үлкен өнер қарыштады. Халықтық өнерде, классикада да. Сосын міне соңғы нелер. Ол кезде сұрыптау мықты ғой. Сұрыптау мықты. Талғам күшті. Талғам күшті. Жібермейді ешкімді. Есекті тұлпардан ажырата білді деп отырмыз ғой. Мен сізді тұлға ретінде баса бағалаймын. Өйткені сіз жаңа өзіңіз айттыңыз, кектіден тәуден келе жатқан сізде жаңағы бойыңызға біткен тума талант, кие бар, кие қонған дейді ғой қазақ. Кие қонған. Оқуыңыз бар, тоқуыңыз бар, мынау өнеріңізді бағалап жатыр. Берге келгенде елбасы да сіздің өнеріңізді бағалады. Анау шұбар атыңыз бар, басқаңыз бар, анау Қазақстан Нұрсұлтан деген күйіңіз бар, өзіңіздің білесіз бәрін. Ал енді бүгінгі сіз осы заманға сай көп нәрсені кейбір адам дұрыс бағалайды, кейбір бағаламайды. Ол сондай бір нәрсе бар қазір. Кейде мына заманда ел билеген адамдарға мақтап, ел билеген адамның тағдырын айтсаң, кейбір адамдар түсінбей қалады. Е, бұл жағымпаз. Жағымпаз дейді. Соңғы кезде сіз мынау жаңағы енді ол өзіміздің бағана дәстүрлі әңгімемізге қайтып оралармыз. Сіз домбыра ұстап, қолыңызды талмасын деп әдейі айтып отырмын. Ой, айналайын. Тоқай тағдыр деген бір күй шығарыпсыз. О, мен өзім сені мынау тамыр ұстай біледі, менен бұрын айтқанға қуандым. Дұрыс. Бұл былай, бұл шығарайын деп шықпаған күй. Бұл осы 19 жылдың екінші жартысында пайда болды ғой. Менің қолыма ана кімнің, мына қазіргі Тоқаевтың Қасым Жомарттың бір кітабы тиді. Әкет Урал толғаныс деген. Оқиын ба, оқымайын ба, ондай жазушыны естіген жоқпын, дипломат екені белгілі ғой. Енді президент болып жатыр. Соны мына кісінің аруағы ма екен, соны оқыдым ғой мен ерінбей. Ойпырмай, мынау президент болмаса жазушы болатын ғой деп. Мен жыладым ана тағдыр. Тоқай аштан өлген адам. 30 жылдар. Енді онда миллион қазақ қырылды Қалашөкен тұсында. Соның бұл біреуі. Бірақ енді мына жазушының күшілігін осы. Ана кітап жазбаса, оқымаса мен ойланбаймын. Содан барып анау сәбидің, кішкентай сәби отқа өртеніп жатыр, қыз бала.
Шешесі оны құтқара алмайды, паралич. Паралич, иә, мүгедек адам. Қызы өлді, ұлы өлді. Анау келеді, ана екі баланы кім Кемел мен Қасымды милициялар ұстап алып кетеді, әлгі жалба-жалба кейін жүрген біздің әкеміз бар деп қарамай. Оны детдомға өткізіп жібереді. Содан мына да шара. Қырғызстанда болған оқиға. Қырғызстанда келді Яқып деген байдың несін бақ жалшы болған дейді ғой. Содан жаңағы енді ана кісілер жерлеп балаларын таба алмайды. Енді мен Яқып айтады, мен енді бұл өмірдің мағынасы жоқ, мен кетем. Ана егер ана баланың біреуі тірі болса, қол ұшын берерсіз деп. Сол кеткен мол кетіп, қазір енді оның моласы да жоқ қой енді. Осы деталь кімнің мына Тоқаев Қасым Жомарттың тағдырындағы маған ауыртты, сосын күш қаннан кейін емделдім мен, міне сіз түсінесіз оны, мысалы. Сон Тоқаев тағдыры деген күйім солай өмірге келді. Енді анау ашаршылық құрбандарына бәріне ескерткіш деп айтамыз ғой, бәрі құшаққа сыймайды ғой. Бірақ себепші жаңағы Тоқаевтың тағдыры, бір әулеттің. Сол енді бүкіл ел мұңын, енді ондай ашаршылық құрсын, Құдай сақтасын, болмасын. Деген әңгіме ғой. Күйім сол қайғырып отырады да, ең соңында оптимистік нотамен бітеді ғой негізінде. Ол енді бүгініміз жарқын болсын деген сөз. Мынау немересі 90 жылдан кейін президент болып жатыр. Білімді адам, мысалы енді ол осыған тіпті қасында жүрмесек те үміт артып отырмыз ғой енді. Мына кімнің Назарбаевтың жолын арай жақсы жалғастырып кетеді. Енді кім біледі, қалғаны күйде не жоқ. Осыны мен елге барып тартып, Құрманғазының басынан бастадым. Алтын жардан. Құрманғазының қасында отырып тарттым осы дейді. Содан бері қарай ірі аудандарда жұрттың бәрі ұйып тыңдады мені. Баяғыда Нұрғиса барып, Махамбеттің басына тартты деп шеді ғой. Менің басыма келді. Және мен Тоқай тағдыры күйінің бірінші орындалуы дәл Құрманғазының басында сәт түсті. Оны арнайы бере алмайсыз. Ел мән берді. Содан елдің қалас батасымен сөйткенде менің пікірдің көкесі Таңатар дәрелілдігін жігіт ақын Қазақстан жазушылар мүшесі дейді, мен кеткеннен кейін ода ауырып поэма жазып кішігірім күйдестіп барып поэма жазып, міне соны енді мына бір екі шуманы оқып көріңізші. Міне бұл ұзақ қой енді, бір екі шуманы оқиын. Так мынандай: ащы шындық қосқылар тиген жерді, ой қоралтып жазықсыз күйгендерді, Тоқай баба белгісіз кеткен болса, қойдың аға ұмытылмас күймен белгі дейді. Осылай кетіп жатыр, сосын енді қысқартайын да, мына ұзақ қой енді. Жаңа көрген жандаймын таңды мына, тастың ау тебірентіп қанды құмар, құрбандардың рухына күймен тағзым, бұл аштыққа арналған мәңгі мұра. Ай, рахмет, тамаша екен. Шәміл аға, мұнайсың, ұнамайсың, соң құтысы ғой. Шындықтан өзгеге құламайсың, қазынаңды асылға толтырыпсың, күйден өзге еш байлық құрамайтын. Жан жүйесі дүниенің босайдай бір, құшағы кең жерана тосардай сыр, шейіт кеткен ғұмырлар шер төгумен, жасайды ұзақ осы күй Тоқайдадыр. Енді мен осына досым үшін риза болдым. Ілияс Жансүгіров Жұмекен Нәжімеденов тұр ғой, күйдің тілін түсінген. Мынау енді мына күйді тыңдап осындай поэма жазады кім ойлаған енді? Ал енді бізде көрейік. Ай, айналайын. Ал бірінші орындалу ғой бүгін енді. Жетісуда бірінші орындалу. Жетісу төрін, айналайын. Тұсау кесерін өткізейік онда. Сол, ал тұсау кесері. Тоқай тағдыр.
енді күйде барлық жанның азасы жатыр екен. Солай, а? Сол өрт, қиындық, тағдыр бәршіне сетір. Бірақ соңы, өзіңіз айтқандай, үлкен оптимистік, жеңімпаздық мотада біткен екен. Бұл енді қайғының артынан бір жақсылық келеді. Арты қайырлы болсын. Арты қайырлы болсын. Кезгеген қиындықтың арты міндетті түрде жақсылыққа апарады, берекеге апарады деген ұғымды білдіріп отыр екен. Сондықтан бұл күйіңіз тұтас бір кітап сияқты деген. Кітаптың басы бар, ортасы бар, аяғы бар ғой. Мына күйдің де басы бар, ортасы бар, аяғы бар. Тұтас құйма құйылып тұрған күй екен. Ұзағынан болсын, қазақ өнеріне қосылған бір жақсы күй деп мен ойлаймын. Енді өзіңіз білесіз, Қадырдың мынандай өлеңі бар. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген. Бұл домбыра біздің жан күйіміз, дәстүрлі күй мектебінің болашағын қалай деп ойлайсыз? Болашағы қалай болады? Жастар қазір осы домбыраға құлшыныс бар ма? Әлде ұялы телефон құшақтап, айпад сайпадтармен жүр ме? Осы құлшыныс болады ғой, бұл енді ұлтпен бірге жасай береді ғой енді. Бірақ енді мына біздің әңгімеміз бір саяси бағдарда емес, руханият, өзінің қабарыңа атада ұлтпен рух қой, бірақ енді басшысыз ел жетім дейді, мына басшыға байланысты ғой. Менің айтып отырғаным, мына шалдың немересі аштан өлген Тоқайдың. Кім ойлаған 90 жылдан кейін елдің президенті болады деп мысалы. Сондықтан осы жігіттің әр мектептерде домбыра пәні ретінде оқылсын дегені. Одан кейін сондай ол енді факты бұл енді. Сондықтан қараған міне осындай мемлекеттік мән берудің кейін домбыра қалай өлет? Бұл өсет. Өнет деген ұғымда былай да былай домбыра өлуі мүмкін емес. Ұлт тұрғанда. А бірақ бап керек. Жүйрікті де құлагер құлагер болмаса да бап керек. Күреңбай болмаса мысалы. Ақан серідей иесі болмаса. Сондықтан мынаған сол шынында да үлкен бір өрісі бұның әлі алда ғой деп ойлаймын. Сізді композитор ретінде де жақсы білеміз. Әдемі әдемі әндеріңіз бар. Әндеріңіз, сөзге жазылған әндеріңіз бар. Енді жалпы осы композиторлық қырыңыз соңғы кезде жақсы әндер. Екеуміздің де әніміз ол баяғыда мына балпық ескелді үш бәйтеректі жаздық. Ал екеумізде олардың балалары емеспіз, бірақ қалай бөтенбіз біз. Ел жақсы қабылдады. Сондықтан менің ана Кәкімбектің аңсауы, ана Москвада жүргенде, ол тіпті Қытайда қазақтарға да қанат бітіреді екен. Міне керемет деген осы ғой. Мына күйшілік өнер әсіресе бағанағы Ақсақалдан бергі Тоқай тағдырға дейінгі, бүгінгі Тоқай тағдырға дейінгі арада сілемде бәленбай ғасырлық күй өнері жатыр ғой. Заманалар байланысты. Сол күй өнерін ілгері әкелген бабаларымыз, бүгін бабаларымыздың жалғасы сіз. Сонда сізге ұзақ ғұмыр тілейміз. Әмин. Жақсылық тілейміз. Отбасыңызға аман тілейміз. Әмин. Күйіңіз келісті болсын. Өміріңіз жемісті болсын. Әмин. Бірге болсын. Деп тілек айтқымыз келеді. Көп рахмет. Құрметті көрермен, бізбен бірге болған бүгінгі қонағымыз әйгілі күйші, композитор, әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Шәміл Әбілтайып. Өмірдің осындай тамаша сәтінде аман сен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.